Алматы облысының дәрігерлері алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету бойынша шетелдік әріптестерімен тәжірибе бөліседі. Ол үшін арнайы демонстрациялық платформа ашылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен Қазақстан арасындағы ынтымақтың нәтижелерін паш ету мақсатында жиын өтті. Екі жақты келісім 1978 жылы қабылданып, Алматы декларациясы деп аталған. Араға 40 жыл салып, тағы бір келісімге қол қойылды. Қазақстанға сапармен келген Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Еуропалық бюросының басшысы Ханс Клюгенің айтуынша, алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету бойынша қолға алынған шара Қазақстанның өңірлеріндегі, сондай-ақ өзге де елдердегі медициналық қызмет көрсету сапасын жақсартуға сеп болмақ. Алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету бойынша демонстрациялық платформаны көруге 20 елдің өкілі ниет білдірді. Бұл өте маңызды. Өйткені алғашқы медициналық көмек көрсету жүйесін дамыту біздің басты мақсатымыз. Осы бағытта біз Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігімен 2 жылдық ынтымақтастық туралы келісімге қол қойдық. Алғашқы медициналық көмекті қалай көрсету керек? Емхана жүзінде болсын, мына дәрігерлік амбулатория деңгейінде қалай көрсету керек? Қандай біздің тәжірибеміз бар? Соны бүкіл дүниежүзімен бөлісетін боламыз.